Турисқа осылай часқа шығып тұрайын, я. Қазір жұмыстан шықтым. Үмбет братишка бар. Қалайсыздар? Үмбетжан айналайын. Ертең видео түсіріп берем дейді. Назымға түсіріп бересің ба? Әрине. Қалайсыздар? Fashion. Бүгін сағат Уақыт жоқ, 17 Pro Max алды, уақыт жоқ бұларда. Біз өзіміз 28-ге 17 Pro Max алсақ бұлар 18 жасында салады ғой, базар жоқ. Ертең видеолар түсіріп берем дейді. Болды, біз де түсеміз. Атақ смело деп тұр ғой. Если жоқ, айтыңдар. Fashion видео болса, love story, бәрін дронмен түсіріп береді ғой, я. Болды ғой, короче. Связамыз ағайындар. Баршаңызға сәлем, қалайсыздар? Мен очки көруге келдім, және де қайда десеңіздер, ол Альбертаға келдім. Қазір мен сіздерге көрсететін боламын. Достар, Wild Food Burger біз жеп болдық. Мощный екен дегенше. Дәу болды. Мені жарысына келген кезде уже нормально қалып. Адрес Абылайханов 23. ЖД вокзал бар ғой, екінші соңға екінші ЖД вокзал бар жатқан кезде жолдың бойына орналасқан. Жолға шығатын кезде осы жерден жақсылап бургер тамақтанып алсаңыздар, четко келіңіздер. Инстаграм парақшасын қалдыратын боламын. Сол жерге жазып заказ берсеңіздер болады. Доставкамен, кеп өздеріңіз алып кетсеңіздер, не бұл жерге тамақтансаңыз атыр жақсы. Біз жаңағы 20 түрлік емдік шөптен кейін душ қабылдап, мінекей тұзды бөлмеге кіріп жатырмыз. Бұл тұзды бөлменің іші ауасы тұзды және 70 градусқа дейін ысытылған. Және ең ерекшесі бұл жерде пол, теплый пол ыстық. Үстінде отырсаңыз ерекше ыстық. Және осылай тіске басар, мінекей қарап отырыңыздар. Мінекей мұнда ерекше шөптерден чай және тіске басар ұсынады. Егер ішіңіз пысса, қасыңыз адам болса, карта ойнасаңыз да болады дегендей. Және қарасаңыздар, міне бойым шығып теріліп жатырмын. Яғни адам бойындағы суықтың барлығын осылай ыстық термен шығарып тастауға болады. Келіңіздер, төменге сілтемесін қалдырып кетемін. Бәріне қайырлы кеш, қалайсыздар, амансыздар ма? Короче, сағынып Акадзаки алдырдық. Шынымен де тоймайтын адам құсақ, бәрін өзім жеймін. Өткені қазір енді тренировка барып жүрген ең кішкене мышц шығару керек деген сияқты. Той керек, Акадзаки таза, тойға көмектесетін, масса жинауға көмектесетін тамақ. Келіңіздер. Бұл жерде енді тамақтар көрсетпей қояйын. Тамақтар кәдімгі. Мына жерде биф сторонов бар, мына жерде говяжий котлет бар пюремен. В общем, айта берсем жазайшын. Ойпырмай, қазір ашсам мынаны аппетиттеріңіз ашылып, ойбай, Бекзат үйіңе қонаққа шақыршы деп қаласыздар.